Президенттің әділ Қазақстанның экономикалық бағыты жолдауы Қазақстанның басқа елдермен экономикалық байланысын арттырады. Елге инвестиция тартуға жол ашады. Қаржы сарапшысы Люк Родехефер «Модерн дипломатия» басылымына жариялаған мақаласында осылай жазды. Президент әртараптандырумен мемлекеттің өзін-өзі қамтамасыз ету қажеттігін жақсы түсінеді. Жетілдірілген металл өңдеу, мұнай, газ және көмір химиясы, сондай-ақ ауыр машина жасау сияқты салаларды дамытуды үлкен мақсат қылып қоя отырып, Қазақстанның инвестиция салуға тиімді бағыт екендігін көрсетіп отыр. Сонымен қатар өңдеуші саланың дамуын жеделдетуге баса назар аудару әлемдік трендтерге жақсы сәйкес келеді. Қазақстан Орталық Азия елдері арасында инвестиция құюға климаты ең оңтайлы ел. Оны шетелдік сарапшылар мойындайды. Президент жолдауда осы мәселеге ерекше тоқталды. Мамандар бұл тақырыпты тарқатып, жүйелі шешім шығарсақ еліміз дамып, өрге шығады дейді. Жолдаулар талдасаңыз, бір 15-20 рет инвестиция туралы айтады. Сөздерінің арасында кездеседі. Мысалы, былтырғы жылы көбінесе сол социалды инвестиция болса, мектептерге, больницаларға инвестиция тарту айту болса, қазір енді индустриалды, көбінесе инфраструктуралық инвестицияларды тартып айтып жатыр.